негізінде біз мұсылман ретінде ислам тарихын, қазақ ретінде қазақ тарихын әрбір қазақ, әрбір мұсылман белгілі бір деңгейде жалпылама білу керек. Тарихыңды білу керексің сен. Детально білу шарт емес, тарихшы болмай қой. Бірақ жалпылама. Ол сенің дүние танымыңды көрсетеді. Ислам тарихын білсең, сен мұсылман ретінде діни дүние танымыңды көрсетеді. Кезеңдерін біл. Сол ой мазалап, қарбаластың сабақ беру, білім беру жүйесінде университеттерде жүгіріп жүріп, осы ислам тарихын, сира бірінші кезең еді. Біз сираға кітаптар жазылып жатқасын кейінге қалдырып, бірінші осы 5 халифа кезеңін. 5 халифа көбі біле бермейді. 4 халифа кезеңі деп танылып кеткен тарихта. Бірақ біз 5 халифа деп жаздық ислам тарихы. Бұл пайғамбар дүние салғаннан 11-ші жыл, пайғамбар хижраның 11-ші жыл дүние салып, 40-ші жыл аралығы. 11 және 40. 30 жылға жуық уақыт 4, бірақ біз 5 халифа дедік. Неліктен? Оны сіздер осы кітаптың кіріспесінен оқи аласыздар. Ислам деген тек қана дін емес қой. Ислам ол өркениет, ислам ол ғылым, ислам ол білім, ислам ол мәдениет. Сол жайлы сол кездегі кейбір соғыстар, қиындықтар, ислам оңайлықпен тараған жоқ, қиындықтар болып, алғашқы мұсылмандардың алғашқы 4 халифа кезіндегі исламның таралу ерекшеліктерін осы кітаптардан оқи аласыз.